Қостанай облысында индустрияландыру картасы аясында күні бүгінге дейін 79 жоба жүзеге асты. Жалпы құны 118 миллиард теңге. 4600 тұрақты жұмыс орны ашылды. Соның бірі Рудный қаласында құс фабрикасы. Жұмыртқа өндірумен айналысатын кәсіпорында қазір 200-ден астам адам еңбек етеді. Рудный қаласындағы индустриялық жоба бойынша салынған құс фабрикасы соңғы 3 жылда өндіріс ауқымын 2,5 есеге көбейтті. Қазір бұл жерде 967 мың құс өсіріледі, ал одан жылына 250 миллион дана жұмыртқа өндіріліп, саудаға шығарылады. Салыстыру үшін айтсақ, 2010 жылы фабрикада небәрі 400 мың құс бар еді. Өндірістің жылдық қуаты 65 миллион жұмыртқа болатын. Бизнестің жол картасы бағдарламасы бойынша 2013 жылы өндірісті жетілдіру мақсатында жеңілдетілген несие берілді. Кәсіпорын 808 миллион теңгені кәдеге жаратып, қосымша қоралар салды, заманауи құрылғылар сатып алды. Мұндай кешендер Қазақстанда өте сирек деп ойлаймын. Нысан екі қабатта. Бірінші қабатында 5, екінші қабатында 4 ярус бар. 150 мың құс сияды. Барлық жұмыс автоматтандырылған. Осы заманауи кешендердің арқасында құстың саны көбейіп, өнім көлемі артты. Бірақ жұмыс мұнымен шектелмек емес. 2015 жылы кәсіпорын өндірісті жетілдірудің үшінші кезеңіне өтуді жоспарлап отыр. Құны 840 миллион теңге тұратын бұл жоба жүзеге асса, құстың саны 1 миллион 100 мыңға жуықтап, өндіріс қуаты жылына 300 миллион жұмыртқаға жетеді. Біз өндірісті жетілдірудің үшінші кезегіне жеткен кезде экспортты қолға аламыз. Бірінші кезекте Ресей нарығына шығып, одан әрі өзге де көршілес мемлекеттерге өз өнімімізді тұрақты өткізіп отыруды көздейміз. Қостанай бұрын ірі аграрлық аймақ болса, қазір аграрлы индустриалды облыс деген атауға әбден лайық. Тау-кен өндірісін айтпағанда, облыс автомобиль өндірісінің отанына айналды. 5 жылда өңірлік жалпы өнім 2 есеге көбейіп, 1,4 триллион теңгеге жетті. Ал еңбек өнімділігі адам басын есептегенде 2 есе ұлғайып, 29,3 мың ақш долларына теңгелді. Бұл елімізде жүзеге асып жатқан үдемелі индустриялық инновациялық даму бағдарламасының жемісі. Дәуренбек Әбдібек, Қыдырәлі Ахметбеков, Қазақстан ұлттық арнасы, Қостанай.